Жол көлік оқиғасына жол жоқ. Өңірде осындай атаумен профилактикалық іс-шара өтіп жатыр. Полицейлер өткізген акцияның аясында қолында жүргізуші куәлігі жоқ, мас күйде мотоцикл жүргізген ер адам ұсталды. Ауыл тұрғыны әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Это статья 608, часть 6 административный кодекс Республики Казахстан. Знаете, за это что будет? Административный арест до 15 суток. Маскиде мотоцикл жүргізу фактысы Ақ Кайнауданы Ивановка ауылында анықталды. Участкілік инспектор 46 жастағы ауыл тұрғыны басқарған Иш Юпитер 5 мотоциклын тоқтатқан. Медициналық куәландыру оның алкоголік маскиде болғанын көрсетті. Осы факты бойынша әкімшілік материал жинақталды. Баптың санкциясы әкімшілік қамауға алуды көздейді. Ұқсас жағдай Петропавлда болды. Бұрын жүргізу құқығынан айырылған мотоцикл жүргізушісін қалалық патрульдік полиция батальонының қызметкерлері облыс орталығындағы Панфилов көшесінде анықтады. Вот ставлю без решения. Я лишен транспорт управления. Вы же водительских лишены? Но. То есть, если водительских лишается, это автоматически лишается управление мотоциклами, легковыми, грузовыми, тракторами. Полиция департаменті жергілікті полиция қызметі басқармасы 8 маусымнан бастап жол қозғалысы ережелерін, оның ішінде қос доңғалақты көліктердің жүргізушілері тарапынан өрескел бұзушылықтарды алдын алуға бағытталған жол көлік оқиғасына жол жоқ акциясын өткізіп жатыр. Мотоциклдер, скутерлер, мопедтер, электросамокаттар, велосипедтер, жол қозғалысына қатысушы барлық көлік құралдары жүргізушілері назарға алынды. Рейдтер жандандырылып, оның барысында осы санаттағы жүргізушілер мен профилактикалық жұмыс жүргізіледі. Кәмелетке толмағандардың арасында скутермен жүру қағидаларын түсіндіру бойынша да жұмыс күшейтілді. Жүргізуші куәліктерінің санаттары келесі санаттарға бөлінеді. Яғни А1 16 жасқа толған қазақстандықтар үшін қозғалтқышының көлемі 125 текше сантиметрге дейінгі мотоциклдерді басқаруға мүмкіндік береді. А санаттағы үлкен кубтық мотоциклдерді басқару үшін, яғни 18 жастан бастап шығарылады. Б1-дегі санаттағы трициклдер мен квадроциклдерге 18 жастан бастап шығарылады. Жол көлік оқиғасына жол жоқ акциясының екі күнінде облыс жолдарында жол жүрісі қағидаларын бұзудың 719 дерегі анықталды. Оның ішінде 112 факты жылдамдық режимін бұзу, 71 факты қауіпсіздік белдігін тақпау, 12 факты авариялық жағдай туғызу. Жаяу жүргіншілер тарапынан ереже бұзудың 174 фактісі тіркелді. Мотокөлік жүргізушілерінің тарапынан 15 анықталды. Бұдан бөлек мас күйде авто және мотокөлік басқарған 9 жүргізуші ұсталды. Жол көлік оқиғасына жол жоқ облыстық акциясы 19 маусымға дейін жалғасады. Алайда жол қағидаларын, ережелерін, өрескел бұзушылықтарды және қос доңғалақтарды көлік жүргізушілер арасында аварияның алдын алу бойынша жұмыс маусым бойы жалғасады. 5 айда облыс жолдарында 96 жол көлік оқиғасы тіркелді. 15 адам қаза тауып, 142 жарақат алды. Алдияр Жылқайдаров полиция департаментінің баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.